Жалғастырамыз. Алтай Көлгіновтің өңірге сапары одан әрі Жаңғырхан университетінде жалғасты. Университеттің коворкинг орталығында өткен үкімет басшысында орынбасарымен кездесуге Батыс Қазақстан облысының әкімі Нариман Төреғалиев және жас кәсіпкерлер қатысты. Кездесу барысында кәсіпкерлік саласын дамыту, мемлекеттік бағдарламаларды жүзеге асыру, жастарды жұмыспен қамту мәселелері талқыланды. Өз кезегінде жас кәсіпкерлер Алтай Сидырұлына көкейде жүрген сауалдарын жолдады. Сонымен қатар жастар арасында бизнесті дамытып, жұмыссыздықпен күресуге арналған мемлекеттік қолдау туралы жан-жақты айтылды. Жастар 2,5%-пен алса, өзінің шағын ғана несесін, шағын кәсіпкерлігін дамытуға болады. Дай шағын бизнес жасаса, микробизнес. Сосын ары қарай дамытуға болады ғой. Бұл жақсы қолдау жастарға. Соны әлі толыққанды жетіп жатқан жоқ өңірлерде. Соны біз қарап жүрміз. Бірақ ол бағдарлама енді басталды мынау наурыз айында. Соны кеңінен таратсақ. Міне осы сіздер белсенді жастар арқылы жеткізсек. Мына жерде отқан жастардың барлығы өзінің кәсібін ашқан тәжірибелі жастар ғой, солай емес пе? Енді соны анау жұмыс іздеп жүрген жастарға жеткізсек. Сол біздің ұсынысымыз, біздің алдымызда тұрған борышымыз, міндетіміз осы. Бұл жастарға төмен пайызбен шағын несие беру үшін арнайы бағдарлама қабылданды. Ол үшін қазынадан 30 миллиард теңге бөлінген. Әр жас 5 миллион теңгеге дейін несие алуға мүмкіндігі бар. Кездесуге келген жас кәсіпкерлер өздерінің жобалары туралы баяндап берді. Олардың ішінде спорты киімдер тігу, туризм, денсаулық, жасылдандыру саласы бойынша жүзеге асып жатқан бизнес жобалары бар. Көп біздің мүше бизнес ашып жатыр, бірімізге көмектесіп жатырмыз. Одан кейін енді әрине ол табиғат мәселесі, енді Орал қаласы, енді Қазақстан бойынша жасыл қала деп саналады. Бірақ та өткенешке орай көп ағаштардың ол жыл мерзімі келген, сондықтан бізде сол ағаштар алғашқы болашақ ұрпаққа тағы да жаңа ағаштар отырғызамыз. Оны біздер бюджеттен емес, біздер оны жаңа қоқыс жинап, оны сұрыптап, сатып, сол ақшаға біздер қазір Оралда уже бір мыңнан астам ағаш отырғыздық. Бұл басқосуда ауылдық жерлерде жетіспейтін мамандар дайындау қажеттігі айтылды. Оларға мемлекеттен тұрғын үй беріліп, қосымша бір рет қаржылай қолдау көрсетіледі. Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Алтай Көлгенов болашақта ауылдық жерлерді дамыту саласына үлес қосып, қаладан елді мекенге баратын жас отбасыларға 10 миллион теңгеге дейін қолдау көрсету жоспары бар екенін мәлімдеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК 42 телеарнасы.